Дәурен Жаукаров 31 жаста, үйленбеген бойдақ, мамандығы мұнайшы. Хоббиі шахмат ойнау, сусыны шұбат, өмірлік ұстанымы алға ұмтылу. 2012 жылға дейін мұнай саласында жұмыс істедім. Сол ең бірсе істеген осы сынарым үйленген күндері, сол үйде бір кейін түсті деген сияқты. Қуаныш болды үйде, қонақтар келе бастайды. Сосын бір ой туды, осы жеңгеме бір не істеп берейінші деп бір. Ойлаған жоқ мынандай бір күшті істеп, бір вообще идея болған жоқ. Бір моншақ па, бір сондай істеп бердім. Тұрған кезде таңертең түнімен істеп шығамын, бір таңертеңгісін кетіп бара жатқан жұмысқа беремін. Мә, күшті екен, анам қуанады. Жұмыстан шыққан себебім, жұмыстан мен 15 күн істеп отыра алмаймын. Мен күнде істеуім керекпін. Идея кешкісін туады жатар кезде. Оны ертеңгісін істеп шығаруым керексің. Сол рискаға жетіп жұмыстан шығып, осы үстінде кәсіптермен айналысып кеттім. Қуанам өзімше. Басында қарапайым білезік жасап көрген Дәурен кейін өз қолынан басқа да бұйымдар жасауға кіріседі. Нан салғыш, кірге арналған жәшік, гүлдің құмырасы, отырғыш, оған қоса ұйықтайтын төсек жасайды. Көзінің майын тауысып істейтін заттарына қажетті материалдар да көп кетіпті. Мысалы, гүлге арналған құмыраға шамамен 70-80 түтікше кетеді екен. Бір қызығы, мұның барлығы газеттен жасалады. Осындай көздің жауын алатын бұйымдарды жасау үшін адамға ең алдымен шыдамдылық керек дейді кейіпкерім. Жақсы туынды шығару үшін Дәурен көбіне қажетті материалды үнемдемеймін дейді. Сонда ғана бұйым сапалы болып шығады. Бағасы 800 теңге мен 100 мың аралығында. Небары 4 жыл шамасында осы кәсіппен айналысып жүріп, 4 рет көрме өткізіпті. Болашақта дүкен ашу арманы, ол үшін әлі талай еңбек етіп, тер төгу керек дейді Дәурен Манатбайұлы. Бутикке тырысып отырмын бәрі жұмысым. Бүстікке қыста бүстікке шықтым, 4 рет, 1-ші рет енді. Мен ондай вообще болған жоқ. Адамдар қызығып, не істеп, сіздің амал жоқ. Кровать көреміз келіп тұр деп, жұбай көреміз, енді бәрі үйге келіп шақырмайсың ғой. Сосын бутик ашамын деп, сосын айтып отырмын бәрі бутик ашамын деп. Енді амалды қоса жаз алдымызда, енді сол енді осы шеберханамда сол жөндеп отырмын дұрыстап, тағы да сол материалдар істеп берсе, кроваттың түрлері болады, креслоның түрлері болады. Сосын торшер істеймін, амалды қоса үлкен жатты істеп, кішкентай светильниктер жасаймын, бірақ дегенде ол тоже газеттен формасы дейді. Үлкенін баға жасаймын, коттедждерге баспалдақтардың қастарына қоятындай түрлер көп. Сонда істеп шығарайын деп жүрмін, амалды қоса соны ойлап жүрмін. Арманым ғой, менің өмірі 4 жылда бір бутик ашқым келіп тұр, армандап. Дәурен Ақтөбеден өзге Астана, Алматы қалаларынан тапсырыс алған, бүгінде тынбай жұмыс жасауда. Еңбек түбі береке демекші, әр жеткен жетістігін еңбектің арқасы деп біледі. Динара Даутова, Алтынбек Даутов, Арайлы таң.